Ұлттық мәдениет – ұлттың жаны. Қазақ халқының ұлттық мәдениеті – біздің өткеніміздің шежіресі, болашағымыздың тірегі. Қазіргі жаһандану заманында өз мәдениетіңді ұлықтау – ұлт ретінде сақталудың жалғыз жолы. Киіз үй, домбыра, қымыз, құрт, шапан мен сәукеле – бұл жай ғана заттар емес, ұлттың болмысын танытатын нышандар. Өкінішке қарай, кей жастар ұлттық құндылықтарға немқұрайлы қарайды. Бұл алаңдататын жағдай. Біз ұлттық мәдениетімізді дәріптемесек, кім дәріптейді? Тек тойда ғана емес, күнделікті өмірде де ұлттық нақышты ұмытпауымыз қажет. Өз ұлтыңды сүю оның мәдениетін құрметтеуден басталады. Сондықтан әр қазақ азаматы туған елінің рухани мұрасын білуге, насихаттауға және сақтауға жауапты. Ұлттық мәдениет – бұл біздің тамырымыз, ал тамырсыз ағаш көктей ме?